Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулы. Қадірменді студия қонақтары хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі күн тәртібі бағдарламасында жақында ғана сенатқа келіп түскен мүгедек балаларды қорғау мәселелеріне арналған заң жобасын талқылайтын боламыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Таңсәуле Серіков, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Назым Әбілқасымова, инклюзивті білім беру бойынша психолог-координатор. Самыл Әбілбекова, болашақ корпоративтік қорының әр бала мектепке лайық бағдарламасының координаторы. Азамат Тағаев, Астана қаласы әкімдігінің мүмкіндіктері шектеулі тұлғаларға арналған Елорда спорт клубының басшысы. Сондай-ақ бізге Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған спикерлеріміз бар. Рауан Сағадиева, ерекше балалардың ата-аналар отағының басшысы. Үміт Шахмадова, Атамұра ерекше балаларға арналған балабақшасының меңгерушісі. Сонымен талқылауымызды бастасақ, мен ең алғашқы сұрақты Таңсерік мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді осы парламентке түскен осы заң жобасының негізгі мақсат маңызын бір шолып атап өтсеңіз, ішінде қандай мәселелер қамтылған? Таңсәуле мырза. Негізі заң жобасы бұл жоқ заң жобасы емес, бар заң жобасы 2002 жылы болған. Оның ішіндегі ерекше атап өтетін дүние ол мына мүгедектігі бар балалардың білім алуы қозғалады. Оның ішінде ойлау қабілеті бұзылған азаматтар, балалар әсіресе есту сөйлеу қабілеті бұзылған балалар, көру қабілеті бұзылған балалар, әсіресе бұл тірек қимыл бұзылған, аппараты бұзылған балалар. Бұл жерде білім оқу бағдарламасы бейімдеу мәселесі бойынша. Өйткені атап өткен азаматтарға, тек қана тірек қимыл бұзылған азаматтарға 10 мен 11 сыныпта бейімделінген ғой бүгінгі таңда. Ал қазіргі таңда ымжым тілі бойынша Брайль алфавитін қолданып, осы екі тіл бойынша бізде ешқандай оқулық жоқ, арнайы оқулық, я болмаса қабылданған. Себебі, мысалы, ымжым тілі ресми тіл болып танылмаған. Осы сұрақтарды көздейді заң жобасы. Бұл заң жобасы парламентке әлі келген жоқ, талқылау үстінде. Негізі сенат депутаттарының бастамашылығымен деп басталып жатқан дүние. Бүгінгі таңда 2-3 отырыс өтті. Бұл өте керек нәрсе, себебі күні кеше ғана біз жоғары оқу орындарының бейімдеу мәселесін көтерген кезде бізде балалар мектептен дайын болмай болып келеді. Сол себептен ертең қоғамда интеграциялану үшін балалардың осы мәселе өте өзекті деп сенейім. Жақсы, келе сұрақ Назым ханым өзіңізге, жалпы енді осы инклюзивті білім беру мәселелеріне байланысты қазіргі өзекті тағы да қандай мәселелер бар? Осы заңда енді бұл енді талқылануға кірісе бастайды ғой, заң жобасы түскеннен кейін әзірлеу жұмыстары, әрі қарай депутаттар ұсыныстарын айтады. Енді сіздер де осы салада істеп жүрген мамандар ретінде өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айтуларыңызға болады. Енді қазіргі таңда инклюзивті білім беру дамып жатыр бізде, өте қарқынды, жақсы дамып жатыр. Жалпы мектептерде де жағдайлар жасалып жатыр. Астана қаласы бойынша 75 мектепте жаңағы инклюзивті психологиялық педагогикалық қолдау кабинеттері ашылған. Бұның ішінде енді басты бір мәселе бізде мамандардың жетіспеушілігі. Жетіспеушілігі. Кадрлардың жетіспеушілігі. Бұл дегеніміз арнайы педагогтар, жаңағы Брайль жаңа тілмен болсын, жалпы логопед мамандары, психологтардың көптеп жетіспеушілігі басты мәселе болып табылады. Оны шешудің, мысалы енді бізде көптеген университеттеріміз бар, жоғарғы оқу орындары бар ғой. Соны бітіріп жатқан мамандар сонда бұл салаға келмей жатыр ма? Бұл салаға келіп жатыр, иә. Соңғы жылдары және де бұл салада көптеген гранттар да бөлініп жатыр. Осы қала әкім бола ма әлде мемлекеттік тұрғыда ма гранттар бөлініп жатыр, негізі оқып жатыр.
Бұл бір жағынан қазіргі таңдағы осы статистиканың өсуі, ерекше білім беру қажеттілігі балалардың соңғы жылдары көбеюіне де байланысты деп ойлаймын. Қазір енді еліміз бойынша сонда балалардың осы мүгедектігі бар балалардың саны қаншаға жетіп отыр? Статистика бойынша өсіп жатыр. 100 адамға шаққанда мен айта кетейін. Қазақстан бойынша 34 мың мүгедектігі бар балалар ба, мүгедектігі бар азаматтар бар. Соның 52% жастар. Балалар, иә. Жақсы. Самал ханым, сіздің де бұл мәселеге байланысты қандай ой-пікіріңіз бар? Осы инклюзивті қоғамды дамыту бағытында бізге әлі де болса атқарып жатқан жұмыстарды жаңа атап өтіп жатырмыз ғой, бірақ әлі де болса қандай жұмыстарды қолға алуымыз керек? Әрбір бала енді мүгедектігі болса да кез келген мектепте оқи алатындай жағдай бізде жасалған ба? Міне осы бағыттағы ой ұсыныстарыңызды айтсаңыз. Енді біріншіден жаңағы аталмыш заңның өзгерістер енгізуіне, ұсыныстар енгізуіне тек қана депутаттар емес, сонымен қатар қоғамдық қорлардың өкілдері де қазір қатысуда. Қазір талқылау үстінде, соның ішінде жаңағы министрліктер тарапынан үлкен жұмыс топтары құрылды. Сол жұмыс тобында біз де бармыз. Сол заңнамаларға қарап өз ұсыныстарымызды беріп жатырмыз. Соның ішінде мысалы ең алдымен заң басталған кезде терминдер, ұғымдар беріледі. Соның ішінде мысалы қазір бір толеранттылыққа жатпайтын кейбір ескіріп қалған сөздер бар. Мысалы заңның өзі кемтар балалар, мүмкіндігі шектеулі, немесе жаңағы кемістік деген сөздерді қолданылады. Біз бірінші болып соған ұсыныс жасап отырмыз, осы ұғымдарды өзгертсе екен деп. Екіншіден әрдайым айтылатын, жыл сайын айтылатын мәселе ол кешенді жұмыс, яғни баланың маршруты деп айтады, жол картасы. Диагностикада диагнозы анықталғаннан кейіннен бастап ересек тікке дейінгі өмір аралығында барлық жаңа бағыт-бағдар, қандай қолдау жұмыстары бар, соның барлығы көрсетілсе екен дейміз. Өйткені бізде осы салада, мысалы, денсаулық сақтау министрлігі, әлеуметтік қорғау министрлігі, білім беру министрлігі үш жақтан үш түрлі жұмыстарды жасап жатады да, кейбір кездерде осы үш жақтың бірігіп жұмыс жасауы жетіспей жатады. Сондықтан да осы заңда үлесімді жұмыс болмай жата ма кейде? Иә, осы заңды құрастыруда осы үш үлкен министрлік бірігіп жұмыс атқарса екен деген үлкен ұсынысымыз бар. Енді болашақ корпоративтік қоры жалпы осы 10 жылға жуық осы еліміздегі инклюзивті қолдау жұмыстары бойынша айналысып келеді. Жаңа Назым ханым айтқандай, қазіргі уақытта шынымен де елімізде инклюзияны қолдау бойынша үлкен ауқымды шаралар жұмыс жасалуда. Оның ішінде мысалы оқу ағарту министрлігіндегі арнайы білім беру бойынша департаменттің пайда болуы. Бір жылға жуық жұмыс жасауда, және олар осы жүйелі түрде жұмыс бағыттарында дамытып жатыр. Енді қандай мәселелер бар дегенге келсек, шынымен де осы мамандардың жетіспеушілігі ол үлкен мәселе. Бірінші мәселе болды, иә? Өйткені біз осы болашақ корпоративтік қоры 80-ге жуық заңнамаға кезінде өзгерістер енгізген болатынбыз. Оның ішінде әрбір баланы, ерекше қажеттіліктері бар баланы сүйемелдейтін педагог ассистенттердің жүйеде пайда болуы. Бұл үлкен қадам болды, өйткені осы Орта Азия елдерінде әр елде ондай нәрсе жоқ. Өйткені біз халықаралық конференцияларға қатысқан кезде ең бірінші болып бізге осыны айтады. Осы Қазақстанда сүйемелдейтін мамандардың пайда болуы ол үлкен жақсы қадам. Иә, жетістік болып есептеледі, иә. Алайда бірақ мәселе сол педагог ассистенттердің қазір мектепке бармауы немесе тез кетіп қалуы. Өйткені біріншіден осы мамандардың жалақысының төмен болуы ең басты себеп. Өйткені мысалы менталдық бұзылыстары бар балалардың мектепте өзінің сыныптастарымен бірге оқуы осы педагог ассистенттің болып болмауына байланысты тікелей. Егер педагог ассистент болмаса, бала үйде оқиды. Сондықтан да көптеген ата-аналар бізге хабарласып жатады, ПМПК-дан мысалы жаңағы анықтамасын алып келеді, осы балаға педагог ассистент керек деген, бірақ мектеп сол педагог ассистенттерді алып бере алмай отыр, өйткені жұмыс жасалмайды. Сондықтан да солардың жалақы
беру жүйесін жақсартса, екіншіден сол кісілерге әдістемелік сүйемелдеу жұмыстары күшейтілу керек. Біз қазіргі таңда бүкіл 24 қалада 71 жуық балабақшалар мен мектептерге әдістемелік сүйемелдеу көрсетеміз. Өз тәжірибемізге сүйене отырып, халықаралық тәжірибе бойынша сол балалармен, ерекше балалармен жұмыс жасаудың әдістерін үйретуге. Енді бұл барлық мектептерде бірдей жұмыс жасап жатқан жоқ, өткен педагог ассистент келді дерлік, екінші қадам ол кісі қалай жұмыс жасайды. Баламен, өткені ерекше балалардың ерекшелігі бір әдіс, бір баламен жасалған әдіс екінші балаға жарамай қалу мүмкін. Сондықтан да педагог ассистент үнемі үзіністе, және де әдістемелік сүйемелдеу болу керек, сол кісілерге қолдау көмек көрсету керек. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Азамат мырза, келесі сұрақ өзіңізге. Жалпы енді қазір енді елімізде мына паралимпиадалық спортшыларға қолдау көрсету бағытында да жақсы жұмыстар атқарылып жатыр. Енді бізде осы биылғы мына Францияда өткен, Парижде өткен олимпиада кезінде де біздің осы пара спортшыларымыз өте жоғары жетістіктерге жетті және қолдау бағытында да жұмыстар атқарылып жатқандығының сол да бір көрінісі ғой. Қазір енді Астанадағы ахуал қандай? Осындай спорттық ғимараттар бізде жеткілікті ме? Қайырлы күн, шақыруларыңызға рахмет. Астана қаласына айтар кетер болатын болсам, біздің өңірімізде қазіргі таңда пара спортшыларға арнайы мамандандырылған мүгедектігі бар спортшыларға арналған спорт клубымыз бар. Спорт клубымыздың аты Елорда. Бұл спорт клубымызда 700-ге жуық спортшыларымыз айналысады. Оның 700-ге жуық спортшыларымыз 33 спорт түрімен айналысады. 12 паралимпиадалық, 10 сурдоолимпиадалық, 6 паралимпиадалық емес спорт түрі және де 7 интеллектуалдық спорт түрлері. Осы бағытта қала тұрғындарымен жұмыс жасап жатырмыз. Оларға арнайы паралимпиадалық жаттығу орталығы бар. 2018 жылы ашылған кез келген қала тұрғыны егер мүгедектік болса, сол паралимпиадалық орталықта азанғы 8-ден кешкі 10-ға дейін ашық тұрады. Сол жаққа тіркеліп, айналысады. Ол жерде тегін ғой бұл. Тегін, барлығы тегін, және Тарлан арена бар, мұз айдыны бар. Ол жерде де тегін. Енді жалпы айтқанда бұқаралық спорт бізде Астана қаласында мүгедектігі барлар 5000-нан астам айналысып жатыр. Ал жоғарғы жетістікте жаңа айтып өткендей, жоғарғы жетістікпен біз айналысамыз. Біздің мекеме 700-ге жуық спортшы айналысып жатыр. Оның ішінде 300-ге жуық 18 жасқа дейін балалар. Және де басқа да спорт түрлері көп болғаннан кейін 6-7 спорт ғимараттарын жалға аламыз. Сол жақта жаттығады. Сосын бірінші топ мүгедектігі барлар, бізде 147-ден астам спортшылар бар, оның ішінде жастар бар, ересектер бар. Оларға арнайы автокөліктер бөлінген. Әкімшіліктен сол автокөлікпен біз жаттығу орталықтарына апарып алып келіп жүреміз. Және іссапарларға, жарыстарға шығатын кезде де аэропортқа, вокзалдарға жеткізіп, күтіп алып, шығарып салып жүреміз. Осындай қолайлы жағдай жасалған мүгедектігі бар жандарға спортпен айналысатын. Және де нәтиже көрсетіп жүрген спортшыларымызға ай сайын жалақы төлейміз. Стипендия дейді ғой, сол стипендия төлейміз. 100-ге жуық спортшыларымыз стипендия алады біздің. Жақсы нәтиже көрсетіп, арнайы иә. Әкімнің қаулысына сәйкес, сол нәтижеге сәйкес, егер результат көрсетсе, сол нәтижеге сай қаражат бөлініп отырады. Расымен де паралимпиада ойындарында жақсы нәтиже көрсетті. Астана қаласының спортшыларына келетін болсақ, біздің пара дзюдошыларымыз бір алтын, бір күміс алып келді. Ақмарал Науатбек және Ерғали Шами. Бұл кісілер бізде көрімшесі төмен спортшылар. Енді жалпы барлық жағдай жасалған, жұмыс жасап жатырмыз. Бұнымен тоқтап қалмай, келесі жылы бізде Ташкентте жастар арасында, жасөспірімдер арасында пара Азия ойындары бар. Соған жалғастырып кеттік дайындықты. Жалпы осындай жағдай. Жақсы, енді сіздерде маман мәселесі қалай шешіліп отыр? Маман тапшылығы жоқ па? Маман тапшылығы әрине барлық жерде ондай проблемалар бар. Бірақ енді мүмкіншілігіне қарай қарастырып жатырмыз. Мықты, сапасы мықты мамандар келе бермейді әрине. Олар жаңағы сау спортшылармен, саулармен айналысады. Бұлай жалпы мамандар аз десек те болады. Жақсы. Қазір онда біз осы инклюзивті қоғамда елімізде қалай дамытып жатырмыз, соған қатысты журналистеріміз дайындаған бір сюжетіміз бар еді. Қазір соны тамашалап алайық, содан кейін ары қарай пікірталасымызды өрбітетін боламыз.
Қазақстанда мүгедектік бар балалардың саны жыл сайын көбейіп барады. Соңғы 3 жылдағы көрсеткіш 11,4%-ға өскен. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, қазір елімізде мүгедектігі бар 732 мың адам тұрады. Оның 201 мыңы зейнет жасындағы азаматтар болса, 381 мыңы еңбекке қабілетті жастар. 112 мыңнан астамы бала. Ал денсаулық сақтау министрлігі балалар арасындағы мүгедектіктің көбеюі себебін анықтау үшін ғылыми тұрғыда кіріскендерін айтып отыр. Сөздерінше, ғылым және жоғары білім министрлігіне тиісті ұсыныстар мен жобалары жолдаған. Егер қолдау тапса, бұл жұмыстар ғылыми тұрғыда зерттелетін болады. Ал күні кеше сенат депутаттары мүгедектігі бар балаларға жаңа мүмкіндік ашатын заң әзірлеуге кірісті. Бұл заң әлеуметтік және медициналық, педагогикалық көмекті жақсарту мәселелерін ғана емес, сонымен қатар оларды өмірдің барлық кезеңінде қоғамға бейімделуге жағдай жасауды қамтитын кешенді құжат болмақ. Жалпы Қазақстанда мүгедектігі бар балаларды әлеуметтік және медициналық, педагогикалық қолдау туралы заң 2002 жылы қабылданған. 22 жылда 70-тен астам түзету енгізілген. Құжат қазіргі заманға ахуал мен халықаралық стандартқа сәйкес келмейді деп отыр сенат депутаттары. Жалпы Қазақстанда инклюзивті қоғам қалай құрылып, қалай дамып жатыр. Оқу ағарту министрлігінің дерегінше, еліміздегі мектептердің 86%-дан астамында инклюзивті білім алуға жағдай жасалған. Сондай-ақ министрлік оқу орындарында инклюзивті білім берудің үздіксіз жүйесінің ұлттық моделін енгізбек. Ресми ақпарат бойынша Қазақстанда қазір ерекше білім беруді қажет ететін 200 мыңнан астам бала бар. Ал еліміздің денсаулық сақтау жүйесінде балаларға көмек көрсететін 55-16 орталығы жұмыс істейді. Оның үшеуі республикалық деңгейдегі орталықтар. Денсаулық сақтау министрлігі жыл соңына дейін елде тағы 6-16 орталығы мен 25-ші жылы 3 ерте араласу орталығын ашуды жоспарлап отыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазір мен сөз кезегін бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған Zoom арқылы Рауан ханымға қояйын деп тұрмын сұрақтарымды. Ерекше балалардың ата-аналар одағының басшысы, жалпы енді сіз енді ата-аналардың атынан сөз алғандықтан, жалпы енді осы саладағы тағы да қандай мәселелер бар? Біз енді бір жағынан бұл заң жобасы талқыланып жатқаннан кейін енді парламентте депутаттар өздерінің ұсыныстарын да енгізе бастайды ғой. Бұған қоса қоғам өкілдері, осы үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері өздеріңіз сияқты мына ата-аналардың атынан да өз ұсыныс пікірлерін жеткізуге мүмкіндік бар. Сондықтан да сіз өзіңіздің енді ата-аналардың атынан осы бағытта қандай ұсыныстар айтар едіңіз, осы заң ішінде қандай мәселелер қамтылу керек деп ойлайсыз? Қайырлы күн, шақырғандарыңызға рахмет. Қазіргі таңда осы студия қонақтары біраз мәселелерді көтеріп айтып кетті. Біздің одағымыз жұмыс жасап жатқанына 3 жылға жуық болып қалды. Қазақстан бойынша 20 филиалымыз бар. Былайша айтқан кезде енді барлық осы мәжіліс отырыстарында да, барлық министрліктерде де біз жұмыс топтарында бармыз. Мен өзім қатысамын. Әлде де бірақ құлақ асарлық көп нәрселер бар. Өкінішке орай тек қана хатымызға құры отписка келеді. Көптеген біздің ұсыныстарымыз бар. Оның ішінде жаңағы ең үлкен проблема осы балалармен жұмыс жасайтын кадрлардың жоқтығынан. Жаңа сіз сұрақ қойдыңыз, оған жауап біріншіден жалақы аз. Екіншіден жыл сайын 300-ге жуық мамандар шыққан менен 4-5 жарты жылдан кейін олар басқа салаға кетіп қалады, себебі бұндай балалармен жұмыс жасау өте қиын. Яғни олар эмоционалдық күйзелістен ондайды көтере алмайды. Осы тараптан 3 жылға жуық болып қалды. Екі министрге де жолдама жасап, кездесіп, жеке айтып түсіндірген жағдайым бар, бірақ өкінішке орай әлі біздің ұсыныстарымыз естілмей жатыр. Біздің бірден бір ұсынысымыз осы үйде өз баласын бағып қарап отырған ата-ана жұмыс жасай алмайды. Осы ата-аналарға мемлекет тарапынан грант бөлініп, осы педагогикалық арнайы мамандық беру, алуға мүмкіндік беретін гранттар болса екен. Себебі біздің ата-аналар, олар да эмоционалдық күйзелісте болады, бірақ оның арқасында баласы тұрды. Яғни оның артқа қайтар жолы жоқ. Сол себепті бұл кәдімгі жұмыс жасайтын спецназ деп мен әр уақытта айтамын. Оны Тансөлен Мырза да керемет жақсы біледі, қолдайды бізді, рахмет оған. Өйткені осы ата-ана жалпы талаптарға сай, өкінішке орай оқуға түсіп, осы арнайы педагогика бізде логопед, дефектолог, жаңағы психолог, нейропсихолог деген мамандықтарды өкінішке орай ала алмайды.
Соған қосымша бір жаңағы арнай бағдарламалар болса, өте жақсы болар еді. Сонда бір оқпенен екі қоянды атуға болар еді, себебі мысалға онда мамандықталған ата-аналар біріншіден осы өзіміздің КПБК, ПМБК-ларды жұмыс жасар еді, яғни мемлекеттік орталықтарда. Және одан бөлек мысалға әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту барысында осы мамандықты алған ата-аналар мысалға субсидия, грант алып, кішігірім орталықтарды ашса да, әрбір өзінің өңірінде дейді да. Мысалға өзінің баласына көмектескеннен бөлек тағы басқа балаларға да 5-6 қолдау көрсетеді ғой, иә. Иә, әрине, әрине. Бұдан бөлек те жаңағы осы болашақ корпоративті фондынан айтып жатқанды қолдаймын. Өкінішке орай қазіргі таңда бізде не дейді ғой, ерте анықтау. Одан бөлек мектептерде кабинет поддержки инклюзии дейді, яғни балаларды ортаға қосу. Мысалға қазіргі заңнамаға сай кәдімгі 20-25 топтық сыныпта екі ерекше қажеттілігі бар баладан асық алмайды бала. Біріншіден жаңағы педагог ассистент жоқ. Екіншіден, Тансоли Мұрза айтып кеткендей, біздің балалармен жұмыс жасайтын әсіресе зияты, менталды дейді ғой, зиятында бұзылыстар бар, тежелісі бар балаларға бейімделген бағдарламалар өкінішке орай жоқ, 5-6 класстан кейін жасалынбайды. Сол себепті осы тұста менің айтар ұсынысым біздің ұйымнан керемет басқармалар ашылып жатыр, бірақ ол басқармалар ашылмас бұрын олардың жұмыс жасау уставтары дейді ғой, немен қалай жұмыс жасайтын бекітілмес бұрын осы біз сияқты ата-аналар бірлестіктеріменен бірге консультация жасап, ақылдасып кеңесіп отырып істеу керек дейсіз ғой. Алтай екен, білесіз бе неге? Себебі біздің қазіргі таңда экспертизамыз бар, 175 астам WhatsApp чатымыз бар, 50 мыңнан астам отбасы отырады. Яғни біз шынайы қажеттіліктерді білеміз ондай балалардың. Мені осы тұста тағы да бір ұсынысым бар, жаңағы қолдағаным. Біздің денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау және білім беру министрліктері арасында да бірге жұмыс жасаса екен. Өйткені қазіргі таңда бүкіл әлем ақырындап МКФ саласына кіріп жатыр, яғни международная классификация функциональности дейді. Ал бізде мүгедектікті әлі де МКБ-мен береді, яғни белгілі диагноздарға байлап қояды мүгедектікті. Бірақ ол дұрыс емес, себебі мен мысалға айтайын, 10 бала, 10-ның да диагнозы аутизм болғанменен, олардың көріністері 10 түрлі, оларға 10 түрлі бағдарлама, 10 түрлі қарым-қатынас жасау керек. Сол себепті международная классификация функциональности деген жеке әр баланың өзінің деңгейіне қарап, оған қарым-қатынас жасау, оның қажеттіліктерін анықтау, оған бағдарлама жасау, тағысын тағы. Жақсы, рахмет сіздің ұсыныс пікірлеріңізге. Енді келесі сұрақты мен осы ерекше балалармен айналысып жүрген тағы да бір маман Үміт ханымға қояйын деп тұрмын. Үміт ханым, енді сіздің қосатын қандай ұсыныс пікірлеріңіз бар? Жалпы енді мемлекет тарапынан осы өздеріңіз сияқты мекемелерге, балабақшаларға, осы ерекше балаларға қарайтын балабақшаларға қандай қолдаулар көрсетіліп жатыр? Әлі де қандай қолдаулар керек сіздерге? Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырып өте қызықты. Мен ең біріншіден кішкене түзеп кеткім келген еді сіздерді. Менің балабақшам, Атамұра балабақшасы, бұл ерекше балаларға арналған балабақша емес. Кәдімгі балаларға арналған балабақшаның ішінен мен өзімнің учредителім Жанат Нұрдәулетовна қызымен коррекционно-логопедический центр ашқан едік. Сол балабақшаның ішінде бар ғой сізде? Ішінде, иә. Осында ерекше балаларға арналған, иә? Иә, біздің балабақшаның ішінде 200 бала бар. Ол кәдімгі даму деңгейі дұрыс дамыған балалар. Сол балалардың ішінен 10-15-20 шақты бала неуточный диагноздарменен коррекционно-логопедический центрға келеді. Яғни былай қарап тұрсан, енді негізі бұрынғы кездегі статистика бойынша 50-60 баланың ішінде бір бала түрлі дағдылар дұрыс дамыған деңгейлерменен, дұрыс емес деген диагноздарменен қабылданушы еді. Бірақ бүгінгі таңда қарап тұрсан, 200 баланың 15 шақты баласы деген ол уже почти каждый десятый деп айтуға болады орысша айтқанда. Сол себепті бізде логопедический коррекционный центр ұйымдастырылды. Біздің балабақшада логопед, нейропсихолог, ЛФК тренер және АБА специалисттері жұмыс жасайды. Біздің
мақсатымыз нақты. Кәдімгі қоғамға ерекше балаларды үйрету. Себебі ең қиын мәселелердің бірі, ол кәдімгі мұғалімдерменен, тәрбиешілерменен және де ата-аналар, олар көп жағдайда ерекше балаларды қабылдай алмайды. Психологиялық тұрғыдан өте қиын олар үшін бұл мәселе. Сол себепті кейбір балалар бар, өте күрделі жағдайда жүрген. Ол балаларды әрине ата-аналары енді түсінеді, даму деңгейін, сол себепті таза коррекциялық топтарға жібереді. Инклюзивті балабақшаға. Біздің балабақшаның ішіндегі ұйымдастырған шаралар ол кәдімгі қоғамға бейімделуге мүмкіндігі бар балаларды коррекциялық топқа бірінші бейімдеп, үйретіп, содан кейін 2 сағаттан бастап кәдімгі топқа алып барып, күн ара, яғни ата-анасы таңертең алып келеді баланы, содан кейін кешке алып кетеді. Ал біз болса ата-ананы жұмысынан қайта-қайта үзіп алмай, балабақшаның ішінде жүріп, баланы 2 сағаттан бастап бейімдеп, ойынға алып барамыз. Қасында міндетті түрде тьютор, яғни көмекші маман болады. Содан кейін 8 сағатқа дейін ұзақтығы көбейеді. Сондай шаралармен біз осы өткен жылы 4-5 баланы мектепке жібердік. Бұл енді 16 процестері тезірек жүреді ғой, балалардың ортасында жүргеннен кейін. Иә, орысша айтқанда в здоровом коллективе мы адаптируем. Яғни ең бастапқы мақсаттарының бірі тіпті мысалы барлық балалардың ата-аналар бүгінгі таңда өз мүмкіндіктерменен коррекциялық сабақтарды көп жағдайда төлеп жатады, иә? Енді ол менің әріптестерім айтып жатыр, тьютерлардың аз болғаны және қаржыландыру мәселелері бар бұл жерде. Онымен қатар мүмкіндіктерінің барлығын ата-аналар енді осы балаларға арнап, уақыттарын арнап алып келіп жатыр. Біріншіден ең қиын мәселе ол бір баламенен егер де кәдімгі топта 25 баламенен бірақ тәрбиеші жұмыс жасаса күні бойы. Бұндай баламенен бір адаммен бір үлкен адам жұмыс істейді. Сол себепті енді менің енді ұсынысым деуге болады. Батыс елдерінде тьютор мамандары ол психолог, невролог болуға дайындалып жүрген мамандар, сол адамдар практика ретінде бір жыл бойы жұмыс жасап еңбектенеді. Яғни ешқайсысы біліп туған жоқ, практика міндетті қажет. Сол себепті тьютор мамандары болу керек. Яғни талап ету керек, менің ойымша, білім министрлігі және жалпы барлық қоғам невролог мамандары бірінші қағаз жазудан бұрын сол практиканы өтсе, мысалы. Сол жағдайда олар тьютор ретінде баламен жұмыс жасаса. Сол жағдайда әрқай баламенен бір маман жүргенде нәтижелі болады деген оймен. Енді біз әрқай баланы топқа бейімдегенде қасында бір адам жүреді, себебі ол балада агрессия болуы мүмкін. Мысалы, мінез-құлықтары, іс-әрекеттері өте орысша айтқанда непредсказуемый дейді ғой. Сол себепті біз сондай шараларды өзіміз шешіп қабылдаған едік. Сонымен қатар тағы да бір мәселелердің бірі бүгінгі таңда өте маңызды. Ол қоғамдағы сол балаларды кәдімгі адамдар қабылдау, ол ақпараттандыру. Адамдар ақпараттандыру, себебі әрқай адамның конституциялық правасы бар. Яғни қазіргі жағдайда балабақшаларда инклюзивті сабақтар өткізілуін өте күрделеніп тұрғаны ол біздің қабылдамай жүргеніміз шығар мүмкін. Сол үшін мен ойымша міндетті түрде ақпараттандыру жүру керек. Бұдан әрі де бұл бүгінгі шара соған арналған деп ойлаймын. Әрине. Иә. Бұл арада шынымен де мына инклюзивті қоғамның дамып жатқандығы қазір бұрынғы көзқарастарды өзгертіп бір жаңаша көзқараспен қарау деген мәселені де көтеруіміз керек, өйткені ең алдымен мына қоршаған орта, жан жағында жүрген адамдар өзгермесе ол балаларға деген көзқарас та өзгермеуі мүмкін. Сондықтан да бұл арада бір жағынан ата-аналар, қоғам өкілдері барлығы бұл мәселеге кәдімгі түсіністікпен қарап қолдау көрсетуі өте қажет. Енді қазір мен келесі сұрақты Таңсәуле мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы жаңа айтылды ғой, мына мамандар тапшылығы деген мәселені барлық сөйлеген ұстаздар айтып шықты. Мамандар айтып шықты. Сізмен енді бұны реттеудің жолдарын қалай қарастыруға болады? Енді бір жағынан сіз енді мәжіліс депутаты ретінде өзіңіз осы заң жобасына осыны кіргізуге бола ма? Әсіресе жаңағы педагог мамандардың айлығын көтеру мәселесі, олардың статусын көтеру үшін мәселесін кіргізсе, бұл мәселе өз біртіндеп шешілейін деп тұрған сияқты негізі. Біріншіден мен көп осы студияда әріптестерімізді тыңдадық.
негізгі форматтан ауытқып кетіп отырық. Бұл заң жобасы және балалардың құқығы ғой. Мамандарды дайындау бойынша ешқандай қиындық жоқ. Жаңа Рауана ханымның ұсынысы да дұрыс. Негізі федерация жа 80 түзетулер енгіздік деп отыр ғой. Түзетулерді енгізетін біріншіден депутаттар фонд емес. Екіншіден ұсынысты берген кезде оны жете қадағалау керек орындалуын. Жеке арнайы педагогты ұсындыңыздар ма? Ол қалай орындалып жатыр? Ол не істеп жатыр? Қандай бағдарламалар болып жатыр? Көп мектептерде ол арнайы педагогтың қызметі ана ерекше баланы дәретханаға апару, алып келу, сосын кейін асханаға апару, тыныштандыру деп ойлайды. Жоқ, негізгі білім беретін сол азаматтар. Ол бір. Екінші, дұрыс білім бағдарламасы жасалынды ғой. Негізгі педагог, негізгі педагогпен. Соны балаға дұрыс деңгейде, бала түсіне алатындай деңгейде жеткізетін арнайы педагог міне осы маман. Екіншісі, жалақысы бойынша бармайды деп жатыр. Баламен жұмыс істеуге өте қиын деп жатыр. Оның да бір үлкен шешімі бар. Жаңа Рауана ханымның ұсынысқаны, көптеген аналар өзінің өмір ата-аналар өмірін сол баласына арнайды ерекше балаға. Ол жерде ешқандай қаражат жүрмейді, жалақы жүрмейді. Осының бір шешімі көптеген университеттерде, атап айтатын болсақ, Абай атындағы университетте осы мамандықтарды дайындайды. Сол жерге ерекше баланы асырап отырған ана бар ғой, ата-ана. Сол жерде қысқа мерзімде оқытып, сол ата-аналар, сол ата-аналар оған тиісті заң қабылданған. Қысқа курсы болсын, жоғарғы білім болсын қабылдауға. Оған жоғарғы білім ғылым министрлігі де арнайы гранттарын да бөлді. Ерекше үлкен азаматтарды да оқытып, сол жұмыспен айналысуға мүмкіндік бар. Бірақ осындай площадкаларда тиісті құзырлы орган келіп, қазір мысалы, не еңбек министрлігінен, не денсаулық сақтау министрлігінен, не оқу ағарту министрлігінен, бірде бір мен маман көріп тұрған жоқ. Олар тиісті халықтан қорықпай, осындай түсіндіру жұмысты жүргізіп отса, мен 200 мыңнан астам ана күтіп отыр осы шешімнің бәріне. Ертең біз балаларымызды қалай оқытамыз деген. Егер біз күні бойы осы мүгедектігі бар азаматтарға не керек, арба керек, оларға бар жасалатын жағдай пандус деп осыдан шектелетін болсақ, біз алдаға қарай жылжымаймыз. Ал енді жаңағы ойлау қабілеті бұзылған азаматтардың болашақтағы интеграциясы, көптеген шетел мемлекеттерде болдым, Дауна синдромы. Швейцарияда арнайы экономика мамандығын оқытаттағы әлемге әйгілі банкінің көптеген кассадағы қызметкерлер осы синдромда жұмыс істейтін азаматтар. Англияға баратын болсақ, аутизмнің синдромына шалдыққан балалар. Оларды жоғарғы деңгейде, жоғарғы білім алуға мүмкіндік жасады. Оны біздің Қазақстанда жасауға болады. Бірақ түп тұсқасында әр үйдің фундаменті дейді ғой. Білімге де тура сол фундаментті дұрыс қоятын болсақ, фонд болсын, басқа болсын, осы тікелей атсалысатын болса, заңды шығаруын шығарып та жатырмыз. Инклюзивті парламенттің тарапынан бұл жалғыз бұл заңға тіреліп қалған жоқ. Келіп жатқан заңға 200-ге жуық норма қабылдадық. Мүгедектігі бар тұлғалардың құқығын қорғау бойынша, өмір сапасын жақсарту бойынша. Міне, осы жерде қоғаммен интеграция жасау үшін болашағын дұрыстау, өз құқығын өзі қорғай алатындай дәрежеге жеткізу үшін, ол баланың аузындағы сөзін дұрыс сапада жеткізуге мүмкіндік табу үшін, ол бізде фундаменті жаңағы балабақша және де мектептен ұйымдастыруымыз керек. Бұл жерде арнайы педагогтың қызметі ерекше. Ол жерге жалақы көтерілу керек па? Көтерілу керек. Міне, негізгі шешімді қабылдайтын, саяси шешімді қабылдайтын осы үш министрлік: еңбек әлеуметтік қорғау министрлігі, оқу ағарту министрлігі, баланың интеграция жасауға денсаулығының қабілеті бар ма жоқ болған жауап беретін денсаулық министрлігі. Ал қазір біз отырып мұны талқылағаннан ешқандай нәтиже жоқ. Жоқ, бұл енді бір жағынан
бұл заң жобасы қазір енді сіздер қарауға кірістіңіздер ғой, дайындауға, мысалы сол министрліктер өздерінің ұсыныстарын бәрін енгізді. Енді қоғам ашық талқылау арқылы ол министрлік өкілдері біздің хабарымызды көреді деген ойдамыз. Сондықтан да біз арнайы олардың баспасөз қызметтеріне бұл хабарларымызды жібереміз. Олар сіздердің осы айтқан ұсыныстарыңызды әрі қарай заң жобасына енгізу мәселесін тетіктерін қарастыру керек. Өйткені енді бүгін шын айтуымыз керек, біз хабарымызға екі министрліктің де өкілдерін шақырдық, бірақ өкінішке қарай біздің қалай сұрау жасасақ та келе алмады. Сондықтан да біз бүгін ең алдымен сіздерді жинап, осы мәселеге қатысты сіздердің ұсыныстарыңызды естіп алайық деген оймен сіздерге осы алаңды ұсынып тұрмыз. Енді сіздерге тағы да сұрақ, қысқаша ғана жауап берсеңіздер, мына инклюзивті білім үдерістерін дамыту бағытында Самал ханым, Назым ханым, сіздердің тағы да қандай үдерістер қазір жүзеге асып жатыр, әлі де қандай мәселелерді шешуіміз керек? Енді жаңаға айтылып жатқан мәселелерді қорыта келе, бұл жерде әрине оқу ағарту министрлігіне үлкен күш түсуде, өйткені бала көп жылдар бойы сол мектеп қабырғасында болғандықтан барлық сұрау осы оқу ағарту министрлігінен. Бірақ бұл уақытша, уақытты қалай айтсам екен, уақытша ғана үдеріс, өйткені әрі қарай ересектік өмір бар ғой. Мектептен кейін қандай өмір күтуде ол балаларды? Бұл жүйелі түрде болу керек дейсіз ғой. Сондықтан да бұл жерде тек қана білім беру ісіне қарау емес, мектепті бітіргеннен кейінгі әрі қарай жасөспірімдер мен ересектердің өмірі. Осы жолда әрине қазір әлеуметтік қорғау министрлігі біраз жұмыстар атқаруда, өйткені жаңа 200 мыңдай бала ертең мектеп бітіргеннен кейін олар қайда барады? Негізі олар МСУ-ға, жағы медико-социал әлеуметтік орталықтарға бару мүмкін, немесе психиатриялық ауруханаларда болу мүмкін, бірақ мемлекетке үлкен жаңағы пайдасын тегізетін және жеңіл болатын ол әрбір ерекше ересек адамның өмірде өз орнын табуы және барынша өзін өзі басқара алуы. Әрине. Енді осы тарапта біздің қордың бағыты ол, біз кезінде 2015 жылы мектепте тұңғыш инклюзияны қолдау кабинетін аштық. Соны жаңағы заңға тікелей түзету енгізбесек та қор ретінде осыны ұсыныс ретінде үкіметке беріп, сол үкіметтің осыны енгізуін қадағалап, сондықтан да айтып жатырмыз, түзетулер енгіздік деп. Сол жаңағы биыл 2024 жылы сол инклюзиялық қолдау кабинетін бітірген түлектеріміз шықты. Сол кезде біз осы әрі қарай арнайы мамандықты алу, колледжге немесе университетке түсу мүмкіндіктерін қарастыра бастаған кезде мынандай үлкен мәселелерді байқадық қазіргі кезде бар. Біріншіден, ерекше қажеттіліктері бар балалар мектепте 9-шы сыныпқа дейін, әрі кетсе 10-шы сыныпқа дейін оқи алады. Өйткені 11-ші сыныпта оларға берілетін ерекше аттестат жоқ жүйеде. Сондықтан да оларға әрі қарай университетке түсу түспеу деген үлкен сұрақ тудырды. Екіншіден, колледжге түсуде әрбір ерекше бала, жасөспірім ВКК-дан врачебная консультация бар, комиссия содан анықтама алу керек, колледжге бара алады деген. Ол анықтаманы алу үшін жаңағы айтылып кеткен бала бақшада, мектепте үлкен түзету жұмыстары жүргізіліп, ол баланы дайындап беру керек, колледжге өзін-өзі басқарып бара алады деген. Өкінішке орай, қазіргі уақытта 9-шы сыныпты бітіргеннен кейін көп деген ерекше қажеттіліктері бар жасөспірімдер үйінде қалып қойып жатыр. Қоғамнан қалып қойып жатыр. Осы себепті енді жоба ретінде оқу өндірісі комбинаттарын аштық. Осындай мәселелерді сол арқылы шешуге болады дейсіз ғой. Жақсы. Рахмет, онда қадірменді спикерлер осы біздің хабарымызға қатысып, осы мәселеге өзекті тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізбен, ұсыныстарыңызбен бөліскендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.